Армысыздар ардақты ағайын, қайырлы күн қадірменді Қазспорт арнасының теле көрермені, тікелей эфирде футзал, бұл Жамбыл облысы, Тараз қаласы, Тараз арена спорт кешені, ширек финал, және кезекті екінші матч, сіздердің назарларыңызда Оралдың бәйтерегі Ақтөбе командасына қарсы кездесу өткізеді, батыс Қазақстанның дерби деп айтсақта болады. Осыған дейін бір кездесу өтті, оны өздеріңіз де көрдіңіздер. Ордабасы командасы керемет өткен матчта пенальти сериясында жеңіске жетті, және жартылай финалға жолдама алды. Енді соперник раскусила здесь на ровном месте, ошибается Газиз Нагашибай. Удар в дальний, и это гол. Байтерек пропускает. Вот такая серия, череда ошибок. Все это привело к тому, что Ахтубе выходит вперед. Не случайно мы говорили, да, Ахтубе вот в этом противостоянии, ну, как минимум, на бумаге это фаворит. Все-таки команда более сыгранная. Байтерек переходит в атаку. Хороший сейчас отбор Карагулов. Ложный замах. Еще один. Серия замахов. Ворота пустые. И забивает. Ну, кто забивает? Как раз-таки Бекжан Даулетов. Чуть ранее мы говорили о том, что вот это сочетание, вот четверка, ну, так скажем, боевая. И Маналин, Даулетов, Карагулов и Кульбаев. Все-таки ребята, парни очень давно вместе играют, друг друга понимают с полувзгляда. Ну и вот Карагулов здорово побежал. Антон Колесов, Бахтияров, Медведевке қалдырды. Ақпашының әуелете асырған добы. Нұрханат Бахтияровтың басы тиді ме бұл жерде? Әйтпесе қолмен тастады. Я тиген секілді, есе 1-2. Бәйтерек командасы бірінші таймның аяқталуына 6 минут қалғанда есепті қысқартты. Нұрханат Бахтияров назарларыңызда. Торнике Букия түсінбей қалды. Соққы жасауға Арман Мұрат өтіп кетті. Ақеділ Мадияров соққы. Бұрыштама Егор Нулет кетейді. Нұрханат Бахтияров не қайталауы. Нұрбек Қарағұлов шығарып берді. Барлығын дұрыс істеді, иә. Бекжан Дәулетовтің жолы болмады. Жамал Қайрат Иманалин сол аяғымен соққы. Дмитрий Медведев. Штебеков артқа қарай. Ақеділ Мадияров қапталға. Тахир Абдуллоевтың мүмкіндігі. Бірақ Тахирды Тимур Балтабаев жауып үлгер дегенмен осы сәттің өзінде Абдуллоев соққы жасады. Шиіріп тұрып алыс бұрышқа. Бұрыштама Букуя қайтарды. 4 минут уақыт қалды. Қағда бұрышқа қарай асырылған пас. Байтерек командасының ойыншысы үлгере алмай қалды. Мигел өкшемен және соққы. Дмитрий Медведев тарапынан жақсы сейфті көрдік. Анна Ғашыбай болса асығыстау қимылдатын допты малысқа жіберіп қойды. Міне қараңыздар, Нағашыбайдың мүмкіндігі. Ары қарай Әлішер Сәрсенбаев. Бахтияров әдемі тартып алды. Нұрқанат соққы. Торнике Букуя қайтарды. Керемет мүмкіндік болды, иә. Нұрқанат Бахтияровқа өз-өзіне мүмкіндік жасады. Әлішер Сәрсенбаев қосады. Бақытбек Демешев осымен бірде бір соққы жасаған жоқ, қақпаға қарай. Нағашыбай, Әлішер Сәрсенбаев, Ғазиз тебу керек енді. Бақытбек Демешев соңғы секундтар. Әлішер, Бақытбек теп. Жоқ, теппеді. Пас Нұрқанат Бақтияров және Ақтығыс қырық шалынды. Ойын аяқталды. Бұл жерде есе 1-2. Ақтөбе командасы футзалдан Қазақстан Кубогының жартылай финалында.